Ассалаумағалейкум, игі жақсылар. Сарыағаш ауданы Жартытөбе ауылдық округі Шайман ата мешітінде Қарилар мектебінің құрылысы басталды. Құрылыс себебі Шайман ата мешітінде 2019 жылдың наурыз айынан 2020 жылдың қыркүйек айына дейін 20 қари оқытылып шығарылды. Осы мешітіміз оқыту мекемесінің талаптарына сай болмағандықтан, мешітіміздің қасынан 2 қабатты Қарилар дайындау білім ошағы ашылып жатыр. Хадис шәрифте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адам өмірден өткеннен кейін амалдың баршасы тоқтайды, тек мына 3 амалдан басқа: садақа жария, пайдалы ілім және артынан дұға жасап тұратын ізгі ұрпақ деді. Ал осы садақа жарияға мешіт, медресе, жол, көпір салу кіреді. Осы сауапты іске атсалысуға баршаңызды шақырамыз. Аллах тағала Құран-ы Кәрімде Маида сүресінің 2 аятында жақсылық жасауда, тақуалыққа жетуде бір-біріңе жәрдемдесіңдер деген.